ордалық дизайнер ерекше кескінде инсталяция жасап көпті таңғалдырып жүр оның қолөнер туындылары әсіресе мерамханалар мен көрмелерге жиі қойылады шеберге өзге мемлекеттерден де түрлі ұсыныстар түскен шетелдіктерге отандасымыз ертедегідей күмелерді жасау арқылы танылды тіпті британдық дэйли Мэлли газеті бұған қызығушылық танытып мақала жазды өнерлі отандасымыз жайлы келесі бейнематериалда толырақ ісмердің шеберханасында ерекше сұлбалы мүсіндер мен мультфильм кейіпкерлері бар мәселен аяққа ұқсайтын бұл мүсін даладағы би деп аталады мұнда адамдар бір уақытта қозғалады сол мезетте олардың көлеңкелері тұсас денеге айналады жалпы шебердің шығармашылық қиялы шексіз ол әуелі өз туындысын ойша адамта әрі компьютерге салып сызбаны қозғала алатындай етіп дайындайды все мы в детстве смотрели на облака біз бала кезімізде бұлттарға қарап жан жануарды табуға тырыстық қой менің жұмысымда да осыған ұқсайды кез келген келісті кескінді қарап қиялымда соны дамытамын тіпті қарапайым жиһаз немесе өзгеде де үй жабдықтарынан ерекше туындылар шаруға болады осының бәрі ойымда қортылып сараланады содан кейін идеямды іске асырамын әнуар ерекше өнерді үш жыл бұрын үйренді бұған шетелдік шеберлердің еңбектері себеп болды алғашқы туындысын небәрі екі үш күнде жасап шыққан мүсінді құрастыру кезінде шебер түрлі материалдар қолданады оның ішінде ағаш металл пластик шыны және тас бар я просто повесил две лопасти қалақша тәріздес екі материалды іліп қойдым қарапайым адамға бұл жай болмашы дүние болып көрінуі мүмкін бірақ мен үшін оның құндылығы бөлек еді бойы соған қарап сүйсініп отырдым кейін толықтай жинап біткенімде шынымен әдемі туынды пайда болды сол сәтте мен әрі немен айналысатынымды түсіндім осылайша шебер өз қызығушылығын кәсіпке айналдырды қол астында бірнеше қызметкер бар шеберханадан шыққан туындылардың ең арзаны 3 миллион теңге тұрады мұндай өнер қазақстандық нарыққа енді келіп жатыр сондықтан оның құндылығын әзірге ешкім түсіне қоймайды дейді әнуар дегенмен сұраныс артып келеді әсіресе мейрамханалардан түсетін ұсыныс көп после выставки к нам обратились кезекті көрмені өткізген соң жергілікті дәмханадан хабарласып қызығушылық танытты олар ашылуға дайындалып жатыр екен біздің туындыларды әлеуметтік желі арқылы көргенін айтып ұсыныс тастады келістік кейін дәмхана ашылған соң сол жерге барған тұрғындар біздің туындыны суретке түсіріп желіге жүктей бастады осылайша олардың да танымалдылығы артып келушілер саны көбейді енді шебер өз туындыларын халықаралық көрмелерге шығаруды жоспарлап отыр шетелде қазақстанның креативті индустриясын танытуға білек сыбана кірісуге дайын тіпті жоспардың алғы шарты орында орындалып қойды әнуар өз командасымен мәдениет және спорт министрлігімен байланысып жатыр бекзат аманов азиза зақымбаева жандос Бейтабаров, хабар 24